Сәлеметсіңдер ме, балалар? Здравствуйте, ребята! Добро пожаловать на урок русского языка в 3 классе. Урок 24. Тема «Проверь себя». Сегодня на уроке ты проверишь свои знания по изученному разделу. Раздел «Что такое хорошо, что такое плохо». Задание номер 1. Прочитай выразительно текст. Это стихотворение или рассказ? Атында мәнерлеп оқы, бұл өлең бе әлде әңгіме ме? Все работы хороши. Барлық жұмыстар, барлық істер жақсы. У мальчишек не без толка, в пальцах тонкая иголка. За каких-то 5 минут крепко пуговку пришьют. Говорят мальчишки маме: мы полы помоем сами, краской выкрасим забор, мусор вынесем во двор. Если вдруг заметит кто-то, это женская работа, скажут парни от души, все работы хороши. Это стихотворение, потому что в нем есть рифма. Расскажи, как мальчики помогают маме, что они делают? Мальчики пришьют пуговку, полы помоют, выкрасят забор, вынесут мусор во двор. Задание 2. Подумай и подбери слова-признаки для героев стихотворения. Өлеңнің кейіпкерлеріне лайықты сипаттайтын сөздерді таңдап айт. Образец үлгі. Мальчики трудолюбивые. Балалар еңбексүйгіш. Мальчики какие? Мальчики воспитанные. Мальчики заботливые. Мальчики добрые. Балалар тәрбиелі. Балалар қамқор. Балалар қайырымды. Задание 3. Напиши в тетради. Дәптеріңе жаз. Расставь правильно знаки препинания в конце предложения. Сөйлемнің соңында дұрыс тыныс белгісін қой. Проверь работу одноклассника. Сыныптасыңның жұмысын тексер. Мальчики помогают маме. Точка. Как ты помогаешь маме? Вопросительный знак. Сұрау белгісі. Помогай маме, дружок. Восклицательный знак. Леп белгісі. Задание 4. Послушай рассказ Кайрата Жанабаева. О чем он? Кайрат Жанабаевтың әңгімесін тыңда. Ол не туралы? Дедушка и внук. Атасы мен немересі. Однажды дедушка позвал внука чинить рыболовную сеть. Бір күні атасы немересін балық аулайтын ауды жөндесуге шақырды. Внуку было лень, и он ушел играть. Немересі жалқауланып, ойнауға кетіп қалды. Дедушка пошел на рыбалку и принес большую рыбу. Атасы балық аулауға барып, үлкен балық алып келді. Мама пожарила рыбу. Анасы балықты қуырды. Она была очень вкусной, и мальчик с удовольствием ее поел. Ол өте тәтті болды. Бала оны керемет рахаттанып жеді. Вечером он тихо, чтобы никто не услышал, подошел к дедушке и сказал. Кешке ол атасына жайлап келіп айтты: дедушка, теперь я всегда буду помогать тебе. Ата, енді мен сізге үнемі көмектесетін боламын. Какая была вкусная рыба. Балық қандай дәмді болды. Рыбу пожарила твоя мама. Помогай и маме, внучок. Балықты сенің анаң қуырды. Анаңа да көмектес, немерем, деді атасы. Составь вопросы к рассказу. Әңгімеге сұрақтар құрастыр. Задай их однокласснику. Оны сыныптасына қой. Послушай его ответы. Оның жауаптарын тыңда. Кто принес большую рыбу? Большую рыбу принес дедушка. Что сделал внук? Внук подошел к дедушке и сказал: дедушка, теперь я всегда буду помогать тебе. Задание 5. Определи основные части текста. Продолжи предложение. Мәтіннің негізгі бөліктерін анықта. Сөйлемдерді жалғастыр. В начале рассказа говорится о том, что дедушка позвал внука чинить рыболовную сеть, но внук пошел играть. Әңгіменің басында атасының немересін балық аулайтын ауды жөндеуге шақырғаны айтылады. Бірақ немересі ойнауға кетіп қалған айтылады. В основной части рассказывается о том, что дедушка принес большую рыбу. Мама пожарила рыбу, рыба была очень вкусная.
Әңгіменің негізгі бөлігінде атасының үлкен балыққа келгендігі, анасының оны қорғандығы, балықтың өте дәмді болғандығы айтылады. В концовке говорится, что внук подошел к дедушке и сказал, что он всегда будет помогать дедушке. Әңгіменің соңында немересінің атасына келіп, оған үнемі көмектесетіндігін айтқандығы сөз болады. Задание 6. Найди слова в орфографическом словарике. Страница 164. Оқулықтың 164-ші бетіндегі орфографиялық сөздікке қарап, осы сөздерді тап. Напиши в тетради правильно. Дәптеріңе дұрыс жаз. Яблоко, ужин, фотография, человек, обед, однажды, теперь, лагерь, хорошо, урожай. Упражнение 7. Подбери правильно местоимение. Сөйлемдерге есімдіктерді дұрыс қой. Я, мен, ты, сен, мы, біз, вы, сендер, сіздер, он, она, ол, они, олар. Я помогаю дедушке в саду. Мен атама бауда көмектесемін. Көмектесіп жатырмын. Ты помогаешь дедушке в саду. Мы помогаем дедушке в саду. Біз көмектесіп жатырмыз атама. Вы помогаете дедушке в саду. Сендер атама көмектесіп жатырсыңдар. Он или она помогает дедушке в саду. Ол атама көмектесіп жатыр. Они помогают дедушке в саду. Олар атама көмектесіп жатыр. Он мальчик, ол бала, она қыз. Біз бұны осы сөйлемге қоя аламыз. Он немесе она деген сөздердің бірін қоямыз. Ребята, на этом мы закончили этот урок. До свидания, до следующих встреч.